Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары. Студияда мен Махпал Жүнісова. Бүгін Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі мәдениет және өнер қызметкерлері күніне орай салтанатты шара ұйымдастырды. Мәдениеті биік елдің мәртебесі жоғары атты тағылымды шара Абайдың Жидебай бөрілі музейі үйінде өтті. Әрі қарай әріптесім жалғастырсын. Елімізде 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні болып бекітіліп, кәсіби мереке ретінде 2013 жылдан бері аталып келеді. Бұл шығармашылық адамдарына деген айрықша құрметтің белгісі және әрбір мәдениет қызметкері үшін ерекше күн. Мәдениет саласы қызметкерлерінің рухани байлықты дамытып, мәдени дәстүрлердің дамуы мен сақталуына қосқан үлесі орасан зор. Бұл күн халқымыздың бай мәдениеті мен мұрасы, руханияттың дамуына үлес қосып жүрген жандардың жұлдыздай жарқырап, бір жұмылдықтай жұмылатын атаулы мереке, атаулы күн. Қазіргі таңда мәдениет саласында қызмет етіп жүрген жандар, қалам сертін қалтсыз атқарып жүрген ақын жазушыларымыз, өнер мен тарих тағылымын таныстырып жүрген музей қызметкерлеріміз, білім бұлағын сусындатып, көмегін аямай жүрген кітапханадағы қызметкерлеріміз, мың бұралған бейші, бұлбұлдай даусымен әнші, өзгеде өңірдегі мәдениет ауылдықтарда мәдениет саласында еңбек етіп жүрген қызметкерлеріміздің еңбегін елеп алғыс айтатын кәсіби мереке. Мәдениеті биік елдің мәртебесі жоғары атты мерекелік шараға қала әкімінің орынбасары Арайбек Хамзаев, мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұжымы, мәдениет саласының өнерпаздары және мәдениет мекемелерінің басшылары қатысты. Жиын қала әкімінің орынбасары Арайбек Хамзаевтың құттықтау сөзімен басталды. Бүгінде өнеріміздің көкжиегін кеңейтіп жүрген өнер адамдары көп. Осы тұрғыда қала әкімінің орынбасары бірқатар өнер саласына еңбегі сіңген қызметкерлерге алғыс хаттар табыстады. Бүгінгі мерекеге жиналған ақын мен жазушы, әнші мен биші, барлық өнер саласының қызметкерлері сән салтанаты келіскен кешке келіп, мерекелік концертте әртістер мен шығармашылық ұжымдар өнеріне тәнті болды. Мерекеміз құтты болсын деген келеді. Мына әр мемлекетті тану үшін алдымен оның мәдениетін, тілін білу керек. Сонда ол жақтың мемлекетті тани білесің дейді. Сондықтан бізде ең алдымен осы сол қазағымыздың мәдениетін таныту үшін кезде оны Әмірқазы Шаубаев атындағы филармонияда директор болдым. Сол кезде 14 алыс шетелдерге қазақтың фольклорлық ансамблімен барып қайтып отырдық. Неге? Олар басқа танымалдықтар көп қой. Фольклорда бүткіл қазақтың байлығы, дүниесі, тарихы жатыр. Мәдениет ең алдымен жәдігерлік, оны ұрпақтан ұрпаққа жеткізуші зиялы қауым. Себебі әр халықтың дүние танымы, рухани байлығы, тыныс тіршілігі, салт дәстүрлері дәл осы мәдениет деген асыл ұғыммен астасып жатыр. Қай елдің мәдениеті мықты дамыса, ол елдің еңсесі де биік, рухы да жоғары болады. Бүгінгі мәртебелі мамандық иелеріне арналған іс-шара қаламызда биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Маржан Бахатова арнайы шараны алдағы уақытта дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіп отыру жоспарда бар дейді. Бүгінгі айтулы мереке мәдениет және өнер қызметкерлері күніне арналған салтанатты шара өтіп жатыр. Бүгінде осы бір жыл көлемінде мәдениет, өнер саласына өзінің үлесін қосқан жандарды марапаттап өтіп жатырмыз. Жалпы мәдениеті жоғары елдің мәртебесі де биік деген сөз бар ғой. Расында да қасиетті Семей топырағы мәдениет пен өнердің, әдебиеттің нағасы. Бүгінде осы қаламызда мәдениет пен руханиятқа саласында қызмет етіп жатқан барша азаматтарды кәсіби мерекесімен құттықтаймыз. Мәдениеттің өзекті бөлігі өнер. Шында да өнер мәдениеттің алтын қазынасы. Адамның ұлылығын білдіретін ғажап көріністердің бірі. Мәдениет пен өнер қоғам дамуының негізгі қажетті саласы. Осы саладағы мәртебелі мамандық иелерінің атқарар жұмысы халық назарына ұсынар жаңалығы да мол. Мерей Серікқызы, Алибек Қауспеков, Арлан Исақов, ТВ6 телеарнасы. 2024 жылы Семей қаласындағы бірқатар көшелерде және жер асты өткелдерінде абаттандыру жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Жалпы қалада 8 жер асты өткелі бар. Биыл 4 өткелге ағымдағы жөндеу, 4 өткелге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Толығырақ тілші бейне материалында. Қаламыздағы жерасты өткелдерінің сапасына қатысты халық жылдар бойы шағымданып келген. Әсіресе тозығы жеткен өткелдердің төбесінен су ағып тұрғындарға қолайсыздық тудырған еді. Сонымен қатар кейбірінде жарық болмағандықтан қараңғыда жүруде қауіпті болды. Осы ретте биылғы жылы бюджеттен 31 миллион теңге қаражат бөлініп, жерасты өткелдерінің бірқатары қалыпқа келтірілуде. Биылғы жылы осы Мухаммед Хан көшесінің бойындағы жерасты және жер үсті жаяу жүргіншілер өткелін жөндеу жоспарланды. Осы жөнделіп жатыр қазіргі таңда. Биылғы жылға 31 миллион қаражат бөлінді. Бұл орташа жөндеу жұмыстарына. Осы екі объект бойынша. Екінші объект қандай? Осы Мұхаммед Ханованың бойындағы жер үсті өткелі. Және де бізде қаламызда жалпы 8 жер асты жаяу жүргіншілер өткелі бар. Солардың ішінде қазіргі таңда жөнделіп жатқаны осы Мухаммед Хан көшесінің бойындағы, қалғандарына ішінара жөндеу жұмыстары тоже жүргізілетін болады. Мәңгілік ел көшесіндегі жерасты өткелінде ішкі және сыртқа әрлеу, сырлау, әктеу, жарықтандыруды қалпына келтіру жұмыстары жүргізілген. Бейнебақылау камералары орнатылып, өткелдің қабырғаларына Шәмші Қалдаяқов пен Батырхан Шүкеновтың суреттері салынған. Жерасты өткеліндегі жаңа өзгерістер қала тұрғындарына ерекше әсер қалдырды. Бір жерасты жаяу жүргіншілер өткелі және бір жер үсті жаяу жүргіншілер өткелі. Онда лифтіні қалпына келтір жұмыстары жүргізіледі. Поликарбонат төбесін ауыстырдық және ішінара тактильный плиталарын ауыстырып, сондай жұмыстар жүргізіледі. Жалпы қалада 8 жерасты өткелі бар. Биыл 4 өткелге ағымдағы жөндеу, 4 өткелге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жерасты өткелдерін жөндеу жұмыстары орындау тәртібі техникалық сипаттамаға сәйкес. Кепілдік мерзімі 12 айды құрайды. Махпал Жүнісова, Марат Сагимбаев, Арлан Исақов, ТВ6 телеарнасы. Жиырмасыншы мамыр күні Абай облысы Семей қаласының нөмір 3-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету және белсенді ұзақ өмір сүру орталығының басшысы Айболат Қайыркешұлы Бекжасаровтың басшылығымен ұзақ мерзімді қызмет алушы Казаченко Анна Федоровна 108 жасқа толды. Казаченко Анна Федоровна 20 мамыр 1916 жылы Семей қаласында дүниеге келген. Өзінің құрметті жасына қарамастан, қазіргі уақытта ол өзін жақсы сезінеді. Толығырақ тілші бейне материалында. 1916 жылы Алтай өлкесінде дүниеге келген Анна Федоровна көп балалы отбасында дүниеге келген. Ерте жасынан әкесінен айрылған. Әкесі бірінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан. Анна Федоровна 8 жасында бала күтушісі болды. Ата-анасы ұлы отан соғысынан кейін Қазақстанға қоныс аударған. 108. Мен әкесіз өстім. Ол бірінші дүниежүзілік соғыста дүниеден өтім. 8 жасынан бастап жұмыс істей бастадым. Бала күтушісі болдым. Олармен бірге оқуды және санауды үйрендім. Мектепке мүлдем оқымадым. 14 жасымнан бастап колхозға бардым. Онда 20 жыл жұмыс істедім. 1937 жылы тұрмысқа шықтым. Комбайншы болып оқыдым. Содан кейін оны тастап кеттім. Себебі қызым дүниеге келді. Соғыс басталғанда күйеуім мен 2 ағам майданға кетті. Үлкен ағам қайтыс болды. Кішісі қайтып келді. Соғыстан кейін күйеуіммен бірге туыстарым тұратын Семей қаласына көшуге шешім қабылдадым. Біз келдік, қоныстандық. 1976 жылы күйеуім қайтыс болды, ал мен әлі жүрмін. Анна Федоровна немерелері зейнетке шыққан, ал шөберелері өз балаларын тәрбиелеп отырған жаста. Жалғыз қызы Валентина Яковлевна анасының өмірбаянынан қызықты оқиғалармен бөлісті. Анна Федоровнаның үлкен әжесі 114 жыл өмір сүрген, ал анасы 95 жас, әпкесі 93 жас, және тәтелерінің барлығы 90 мен 100 жас өмір сүрген. Анна Федоровнаның айтуынша, көп жасау олардың тұқымдарында бар. Біздің басшылықтың бастауымен, Бекжасаров Айболат Қайыркешевтің бастауымен, біздің орталық осылай өсіп, өркейіп жатыр. Қазір белсенді ұзақ өмір сүру деген бар, пенсиядағы жас кісілер келіп орталыққа осындай өздерінің жас кездеріндегі істелінбеген жүзеге аспаған нәрселерін асырып, бей бар, өлең айтады, домбыра үйреніп жатыр, осындай орталық. Оның ішінде үйде қызмет көрсету орталығымен бізде де әлеуметтік қызметкерлер бар, осында жұмасына үш рет келіп қызмет көрсетіп кетеді осындай. Оның ішінде Анна Федоровнаны жуындырады, дәрілеріне әкеп береді, тамақ береді, тамағын істеп береді, аяқ қолын тырнағын алып, шашын тарап, бүткіл осы кісі енді жүзден асқаннан кейін көп нәрсені өсіте алмайды. Сол себептен әлеуметтік қызметкердің арқасында көмекпен осындай жылдан жылға, жастан жас жасап отыр. Енді Анна Федоровнаға тілейтінім тек дені сау болсын, осылай жастан жас жасай берсін, тек жақсылық деймін. Бүгінде Анна Федоровна өзінің денсаулығы мен өміріне еш шағымданбайды. Тек көру және есту қабілеттері нашарлаған, бірақ еш сәтсіздікке ұшырамаған. Есте сақтау қабілеті өте жақсы. Ән айтады, тіпті телефон нөмірлерді жатқа біледі және серуендегенді ұнатады. Камила Нартова, Галижан Сакенов, Арлан Исақов, ТВ6 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.